36 жылдан кейінгі кездесу болжамды ана мен тастанды қыз. Конверттің бетінде Махашева Шынар 1970 Гагурев деп тұр. Анасының данныйларын іздеп отыр ғой, мен де айтпадым 36 жыл. Қадалған жерінен қанылатын көреміз тілшілері бұл ақпаратқа тоймады. Айдананың анасының есімі Шынар Мақашева емес, басқа адам деп айды аспанға шығарды. Мен 1988 жылы 2 сәуірде қызым Абдулина Мариананы босандым. Қызымның тәрбиесімен айналысатын ешкім жоқ. Айдана, қандай сезімдесіз? Мен вахил. Хат болады деп ойлаған жоқпын. Айдана ұқсай ма? Бүкіл тағдыр осы бір сынамаға байланысты болып тұр қазір. Болжамды бала Естенбаева Айдана. Е Алла. Биологиялық туыстық ықтималдығы. Туған шешем кім? Тараз шаһарының тұрғыны өзін 36 жыл бұрын сәбилер үйіне тастап кеткен анасын іздейді. Алайда Айдананың қолында бар жалғыз ақпарат биологиялық шешесінің аты жөні ғана. Алайда күні кеше көреміз тілшілеріне Ахаш бөлімінің мамандары күтпеген мәлімдеме жасап, жалғыз параққа жазылған аттың да қате екенін айтты. Сонымен шырмауықтай шырмалған оқиғаның соны немен аяқталмақ? Журналистік зерттеу қандай нәтиже берет? Бастысы, 36 жастағы Айдананың анасы табылама. Осы және өзгеде сұрақтарға жауап іздемес бұрын өткен бағдарламаны еске түсірейік. Ол басында іздеймін деп маған қағаздарды берді. Енді бізде ол кезде біз жас, бізде жоғары жақтың адамы жоқ. Біз қалай іздейтінімізді білмейміз оны. Қағазда тек Махашева шы 1980 деп жазылып тұрды. Туу туралы куәлігіне Абдулина Марьяна Көнілқосовна деп қалдырған. 1988 жылы дүние есігін ашқан Марьянаның маңдайына жетім атану жазылған екен. Десе де Тараздағы Үміт сәбилер үйінің қабырғасында өскен қара қызды 1991 жылы Естенбаевтар әулеті асырап алады. Асырап алған ата ана 3 жастағы қызға Айдана деп ат қояды. Есімде жоқ, әйтеуір көктем уақытысы болу керек. Еле жаз болып қалған ба? Бардық сол жетімдер үйіне. Сол Таразда Үміт деген үй болу керек, дом малютка. Сол барған кезде жаңағы бір группаны көрсетті. Енді біз қыз бала іздедік қой, ол бала керек емес, бізге қыз бала деп неткеннен кейін сол жерде 26 бала жүр екен да, қызы бар, ұлы бар араласты. Сол кезде енді Айдананыға таңдау түсті. Қандай болды? Кішкентай ғана, қара, құлағы қалқиған. Шешін өгізде ойынды мүмкін қарауған мүмкіндіктері болмады ма, барлық баланы шешінгендей қысқа кесіп тастаған. Ең өкініштісі, 33 жыл бойы Айданаға жетімдіктің азабын тартқызбай, алақандарында аялап келген әкешесі бүгінде өмірден өткен. Бірақ олар көзі тірісінде туған анаңды тап деп қара қыздарына ақ баталарын беріп кетіпті. Көп адамдар мені түсінбейді, мынау бақытты ғой, қақты ғой, рахметі қайда деген сияқты да. Бақытты, қақты, иә, бәрі айтады, бала тапқандыкі емес, баққандыкі деп та. Рахметімді айтамын, мен ризамын бағып қаққандарына, бауырларыма, бәріне да. Мынау адамда бір кең андай бір кем дүние-ай деген бірдеңе болады да, бір жетіспей тұрады бірдеңе да. Сол жетіспей тұрған затты бір толтырғың келеді да. Бір шөлдеп тұрғанда су ішесің ғой, сондай сияқты бір шөлдеп тұрмын да, андай болып та. Көреміз редакциясы уақыт созбай іздеу жұмыстарына кірісті. Айдананың тағдырынан хабардар болуы мүмкін деген әрбір жанмен тілдесіп, 1988 жылдары Үміт сәбилер үйінде қызмет еткен тәрбиешілерімен жолықты. Гүлнар апай тағы да бір тәрбиеші. Марьяна, бұрынғы. Қазір қақта тұрғасыздың да? Ақтауда. Сразу жаңағы не аламыз, таразға тартамыз, салмағын өлшейміз, жаңағы росын өлшейміз, бәрін сөйтіп алып, қабылдап алып, ауқатын беріп, өзіміздің баламыздағы бағатынбыз. Бұлар жәлдеңдеп тұрады ғой, келгеніңде келді мына маған, мені қарайды ғой, мені бағады ғой дегенде, ауқат береді ғой дегенде жәлдеңдеп тұрады ғой. Сол кезде сөйлейсің ғой, Мария қалайсың Мария деп, сол пішінеге беріп қоятын, қуанып алып жеп жүретін.
Арада 36 жыл өтсе де, тәрбиешінің, әрбір тәрбиешінің есінде бар. Марианна да сол бір пішінейді, қуаныш сәтте, қылықтарда. 5 күн бойы Жамбыл облысында зерттеу жүргізген тілшілер қандай жағас татарлық деректер тапты. Айдана Естембаеваның биологиялық анасы тірі ме? Бүгін көреміз. Араға 36 жыл салып, біздің көреміз тілшісі Айдананы балалар үйіне апырған болатын. Экранға зер сылайық. Ушеден, если ушел уйняп, не стимся, да, шат, не сразу, да, шат, пидет, нет, да. И вот со шарбата, да, матроли бы дед, но вот со шарбата, без курет, нет, сюда. Она мне мзгу, чем строг, за хлеб, тип, да. Когда сейчас мы что-то сидим, да, он с гирки лежит, да, я. Анде, уже новый ремонт, не имеем, вот, жах, сюда, да, да. Жар, лара, не лежит, жилок, да. Раскладушкілер болады, бейтіп жиналып тұрады да, ұйықтайтын кезде уже шық төсекеміз өзіміз шығаратын еді. Төсек бұндай, андай полны бейтіп жататын еді бұл кезде, да? Бейтіп тұрмайын еді, андай көп боп, несетін еді, өзіміз сүйреп, ақылым сонда кішкенде болып. Андай осында кішкенде раскладушкілер сүйреп ашатын еді. Үш жас болса да бәрі ойында қалған. Иә, бәрі. Айдана, сізге сұрағым бар. Өткенді де, кеткенді де сөз еттік, айттық. Сұрақ. Биологиялық анаңызды іздейік пе? Иә. Ол сізге қажет пе? Қажет. Суыт хабар келіп қалудан қорықпайсыз ба? Жылдар бойы осылай өзімді жей бергенше, қалай болғанда да шындыққа бетпен келгенім жақсы. Иә. Рұқсат қой бізге. Иә. Жақсы. Өзіңізден бата алдық, сонымен 36 жыл бұрын ұзақ уақыт. Десе де, әрекет ет, берекетін мен берем дейді ғой Алла. Иә. Жолға шық, жол өзі жетелейді деген мұратпен біз Таразға бардық. Және бірінші зерттеуді сәбилер үйінен бастадық. Экранға зер салыңыздар. Отыз алты жыл бұрын ана жылуынсыз қалған Айдананың алғашқы шанырағы да, анасы мен әкесінің орнын басар жандар да осы жерден табылды. Дегенмен бүгінде бәрі жанарған. Сол жылдардағы тәрбиешілер де зейнетке шығып кетіпті. Сәбилер үйінің меңгерушісіне сапарымыздың мақсатын бірден баяндадық. Алайда 1988 жылы үміт бөбектер үйіне түскен балалардың құжаты әлдеқашан мұрағатқа табысталыпты. Мінекей дәл қазір сәбилер үйінің меңгерушісі мұнда Айдана жайлы іс қағаздар сақталмағанын айтуда. Барлық құжаттар қазіргі таңда облыстық мұрағат бөлімінде екен. Көреміз тілшілері жедел түрде Жамбыл облысының мемлекеттік архивіне ат басын бұрып, сұраныс хат қалдырды. Алайда көп ұзамай хатымызға жауап келді. Жамбыл облысының мемлекеттік архивінің тұрақты сақтауындағы құжаттары арасынан өтініш иесіне қатысты мәлімет анықталмағандығын хабарлайды. Әуелі үміттен бастадық. Үміттен үрей басым болып шықты. Мұрағатқа жолдады, мұрағатқа хат қалдырдық. Хаттың мәтінін көрдіңіздер, ешқандай биологиялық анаға қатысты ақпарат жоқ деді. Біздің салымыз суға кетпеді. Дүниеге келген жер бар, ол перзентхана. Ат басын сол жаққа бұрдық. Экранға зер салыңыздар. Көреміз редакциясы Айдананың анасын іздеу жұмысын әрмен қарай жалғастырып, оқиға бастау алған мекеме, яғни сол жылдары Таразда жұмыс істеген жалғыз перзентханаға табан тіреді. Менің артымда тұрған бұл ғимарат Тараздағы нөмірі бірінші перзентхана. Кемпоселок ауданында орналасқан бұл ғимаратта 36 жыл бұрын Айдана өмірге келген болатын. Алайда қазір бұл перзентхана жұмысын тоқтатқан және жаңа ауруханаға көшірілген екен. Келесі кезекте перзентхана орын тепкен жаңа мекемеге ат басын бұрдық. Мысалы, қазір 88-ші жылғылар, енді 36 жыл өтіпті ғой. Бұл қазір архивқа өту мүмкін емес пе?
архивте, сол архивке сол 25 жылдан артық тұрмайды негізі. Ол роддомның архивінде. Аха. Роддомның архивінде 25 жылдан кейін сақталған дүниелер қайда беріледі әрі қарай? А оны мен білмеймін, қазір уақытша мен бір қыздың орнында отпускадамын. Істеп жүргеніме 4 ақ күн болды. Оны қыздан бәрін сұрап біліп берейін. Азиза, мына жерде маған бір қыз келіп тұр, 88 жылы өмірге келген дейді. Сол маған жаңағы справка керек, данный керек дейді. 88 жылылар бар ма бізде? 88 жылы жоқ. А, ол енді ол историялар қайда өтуі мүмкін? 88 жылылар өлі болды ғой негізі. История бар, не іздеп отыр ол? Аха, сол енді историясын анасының данныйларын іздеп отыр ғой. Мен де айтып отырмын, 36 жыл. Ол анасы данны не ғой, өтеп кеткен ол. 88-89-дар жоқ, вообще жоқ олар. 87-90-92-мен бері қарай болды. Ең өкініштісі, бізге керек жыл күл талқаны шығып өртеніп кеткен дейді. 92-ден былай қарай бар дейді. Сіздің қолыңызда қандай ақпарат бар анаңызға қатысты? 2012-де бардым үміт үйіне. Ол кезде жалғыз өзім жолдасым екеуміз бардық па? Есімде жоқ. Сол кезде барған кезде мен айттым, осы сіздерден, мен сіздерден шыққан түлек екенмін. Маған әкем айтты, осы телевизордың қасында балалар бөпелер үйі бар, сол жерден алдық деп. Сосын олар менің сол кезде олар қағазды берген кезде тез әкеп берді дипломды қасыма. Әкеп берді. Мен ашқан кезде бетінде конверт тұрды да. Сол конверттің бетінде Махашева Шынар 1970 Г. Гурев деп тұрды. Сонымен сізде бар ақпарат, аты жөні жылы және Гурев деген қала. Иә. Ең соңғы Тараздағы біздің қадам ол Тараз қалалық азаматтық хал актілері тіркеу бөлімі болды. Және сол жаққа бардық. Экранға зер салыңыздар. Көреміз тілшілері Айдананың туған анасын іздеуді жалғастырды. Ендігі кезекте Тараз қалалық азаматтық хал актілерін тіркеу бөліміне бет алдық. Мұнда Марианна Абдулинаға алғаш туу туралы куәлік берілген. Қазір сіздерге туралы куәлігіңіз болды ма? Қарашы, көріңіздер. Бізде аты жөні бар уже анасының. Қашыға шынар ма? Сүнің сөйлі оқтыр. Сүнің көтерші. Есенбаева Айданасыз ба сіз? Иә. Телеубаева, иә? Сұралды. 2 апрель. Это 88-ші жылы. Жоқ. Мені мынаны алып көтерші. Бұл жоқ, сіз айтып қатамыз. Бізде көрмеш. Базар шығару. Айдананың туған анасына қатысты ақпарат таптық па дебек, тағы тығырыққа тірелдік. Азаматтық хал актілерін тіркеу мекемесінің мамандары Айдананың анасының есімі Шынар Мақашева емес, басқа адам деп айды аспанға шығарды. Қолыңыздағы құжаттағы есім де қате болып шықты. Оған өзіңіз де көз жеткізіңіз. Биологиялық анаңыздың шын есімі кім? Қайда? Жасы нешеде? Тіріме, ол бізге белгісіз. Мүмкін сізді туған кезде дәл осы нұпсы мен текті көрсетіп кеткен болар. Қасақана түрде. Олай болуы мүмкін ғой? Мүмкін. Зерттеу жұмыстары қандай нәтиже бермек? Айдананың биологиялық анасы табыла ма? Жарнамадан кейін көреміз. Туған анамның атын, ал әкемнің ұлтын білмеймін. Айдана Естембаева 10 жасында өзінің асыранды бала екенін білген. Содан бері қаршадай қыз биологиялық анасын көріп, әкесін табуды армандаған. 36 жастағы Айдананың биологиялық атанасы табыла ма? 36 жылдық құпияның сыры ашыла ма? Көреміз. Қадалған жерінен қанылатын көреміз тілшілері бұл ақпаратқа тоймады. Және күллі ел көріп, сеніп отырғаннан кейін Айдананың туын жықпай, ары қарай зерттеуді жалғастырды. Оған студияда отырған сарапшымыз заңгер Нұрлан Байғазиев те атсалысты. Экранға зер салайық. Адвокат пен юристердің запросымен арқылы сіз полностью алып жазбасын ала аласыздар. Сұрата берсеңіздер. Тараз қалалық азаматтық хал актілерін тіркеу бөлімінде Айдананың анасына қатысты деректің шеті шыққандай. Білікті заңгер Нұрлан Байғазиев Айдананың сенімді өкілі атанып,
аталмыш мекемеге шұғыл түрде сұраныс хат жіберді. Көп ұзамай көреміз тілшілеріне Айдана Естембаеваның биологиялық анасына қатысты құнды құжаттар табысталды. Байғазиев Нұрлан Мырзаның бізге арнайы жіберген сұранысына Естембаева Айдана қатысты сұраныстарыңыз дайын. Неге жауаптар? Сондай ақ Қаратау қаласында орналасқан Талас аудандық мемлекеттік архивінен де құнды құжаттар табылғаны жөнінде хабар келіп жетті. Анасының шын аты жөнімен 1988 жылы жазылған хаты табылды. Мен 1988 жылы 2 сәуірде қызым Абдулина Марианнаны босандым. Қызымның тәрбиесімен айналысатын ешкім жоқ. Әкесі кеңес одағының әскер қатарына кеткен. Ал туыстарының жанұясы үлкен. Тұрақты мекен жайым жоқ. Дәл қазіргі сәтте Шымкент қаласындағы медициналық училищесіне оқуға түспекшімін. Комиссия алқасынан қызымды сәбилер үйіне уақытша орналастыруын сұраймын. Сіздің қолыңызға құжаттар көшірмелерін жасадық. Міне, өзіңізге табыстаймыз. Айдана қызының тағдырына осындай тіктей болса да көмегіміз тиіп атса, әрине қуаныштымыз. Сіздерге де сәттілік. Өмірленген, тігілген. Рахмет көп көп. Осы құжат біз үшін ең құнды құжат болып тұр қазір. Мінекей, дәл қазір мұрағаттан Айданаға қатысты маңызды құжаттарды алдық. Дәл осы құжаттың ішінде биологиялық анасына қатысты да ақпараттар бар көрінеді. Әрі қарай енді іздеу жұмыстарын жалғастырамыз. Көреміз журналистік зерттеу барысында Айдана Естембаеваның биологиялық анасы Шынар Мақашева емес, Шыныкен атты әйел екенін анықтады. Болжамды әйелдер саны 5-еу, әр қайсысының өмір баянымен танысып, аналитика жүргізген тілші Айдананың биологиялық анасының жасы мен тегіне ана құрылым сәйкес келетін келіншекпен кездесуге аттанды. Айдана, қандай сезімдесіз? Мен вообще хат болады деп ойлаған жоқпын. Қуануға әлі ерте. Өткені Қазақстанда 5 Шыныкен бар. Біздің көзімізге бірақ бір Шыныкен ілікті. Ол Шыныкен шынымен сіздің ананыз ба, әлде біз қателестік пе, әлде құзырлы мекемелер қате ақпарат айтты ма, оны бір білсе тілші біледі. Сізбен бірге тасты да тауды да қопарып жүрген. Студияға көреміздің тілшісі Арайлым Нұғыманованы шақырамын. Арайлым, қош келдіңіз. Қош көрдік. Бастысы зерттеу оң нәтиже берсін. Өткені күллі ел тағатсыздана күтіп отыр. Бір күнде барлығын әмбеге аян етіп жатырмыз. Десе де зерттеу жұмыстары қанша уақытты құрады? Негізінде Айдана бізге қазан айында жазған. Өткен жылы Айданаға хабарласып, бірден Тараз қаласына, бірден сол жаққа барып іздейікші, себебі оқиға сол жақтан басталды ғой деген оймен Тараз қаласына бардық. Ол жақта енді перзентханаға да барамыз, Айдана жанында жүр ғой, мұрағаттарға да барамыз. Ешқай жерде бір ақпарат табылмайды ғой. Шынар Мақашева деген адам жоқ, мүлдем жоқ ондай адам. Хат та келді, сұраныс та жібердік, оған да келді. Соңында енді бізге аты мәлім болды ғой. Анасын толық аты жөнін білгеннен кейін мекен жайын табу оны қиынға соқпады. Бірден таптық. Және жаңағы 5 адамның ішінде 4-еуін алдық та, 1-еуін ғана қалдырдық. Бірақ әлі де бізде енді болжамды ана ғой ол. Өйткені біз білмейміз. Себебі сынама алынбаған. Одан кейін біз енді ауылына бардық. Мекен жайға бардыңыздар? Атырауға ма? Жоқ. Тараз, Жамбыл облысы, Шымкент. Қайда екен? Шымкенттен табылды. Түркістан облысынан табылды. Шымкент берекелі жер ғой. Шымкентте бәрі бар. Әлі де болжамды ана болып тұр біз үшін. Біздің бағдарлама құжатпен негізделеді, сынамамен серіктестіледі. Біз ДНК сынамасын алдық. Басында қарсы болған. Қазір енді көрсетейікші өздеріңізге. Айдана ұқсай ма?
Осы келіншек. Бүкіл тағдыр осы бір сынамаға байланысты болып тұр қазір. Айдана қырмен болсын, көрдіңіз ғой. Бір жүрегіңіз селтете қалды ма? Жақсы. 36 жыл бойы күттіңіз ғой. Сізді көп күттірмейікші. Өткені ДНК сынамасының қорытындысы дайын болды. Керемет. Сәл қазір білеміз. Біз қателестік пе, әлде біз мақсатымызға жеттік пе, ұлы сапарда жеңдік пе деген ниет. Тілшілер тапқан келіншек 36 жыл бұрын Айдананы туған ана ма, әлде жоқ па? ДНК сынамасының нәтижесі қандай? Аздаған жарнамадан соң көреміз. Жылдар бойы туған анасын іздеп келген Айдана. 36 жастағы келіншектің оқиғасы дүйім жұрттың көңілін босатты. Себебі жетімдіктің тауқыметін тартып, анасын бір көруді армандаған қыздың қолындағы дерек қате боп шықты. Алайда көреміз жүргізген зерттеу барысында Айдананың болжамдан асы табылды. Әрі ДНК сынамасы алынды. Біз жалғастырамыз. Сонымен студияға сенімді серіктесіміз зерттеулердің барлық түрін жасайтын Айлаб 100 Плюс орталығының бас директоры Райхан Әбдісадық қызын шақырамын. Қобалжып отырмын өзімде. Қалай болады екен? Ханым, қайырлы кеш. Амансыз ба? Қал жағдайыңыз қалай? Шүкір. Нөмі тығырыққа тірелген кезде хабарласамыз. Кейде теріс болады, кейде оң болады. Бірақ бұл жолы барлық ел оң болғанын қалайды. Өзімге қобалжып тұрмын иә. Байқап тұрмыз. Айдана, соңғы сұрақ қояйыншы сізге. Осы дүниенің барлығы қажет пе? Қажет. Оқиық па? Иә, оқиық. Ал мархабат. Қобалжып отырмын өзімде. Қалай болар екен? Мүлінген. Айлап зертханасында. Зерттелген. Болжамды ана, болжамды бала, Естенбаева Айдана. Е Алла. Биологиялық туыстық ықтималдығы әрине 99-да 99. Райхан ханым, сізге рахмет. Ұзақ уақытта еңбегіміз бекер кетпепті. Бәрі келді. Бәріміздің көзімізге жас келді негізінде. Тарихи сәт, үлкен Айдана. Алладан қайтсын еңбегім. Қуаныштымыз. Бақтыгүл, орныңызға жайғасыңыз. Айдана, білем сізге жауап беру қиын. Осы бір құжатты құшақтап, ұйықтағаныңызда келіп тұр, оны да түсініп тұрмын. Қандай сезімдесіз? Қуаныштысыз ба? Құдай. Бұл ең әуелі сізді асырап баққан ата-ананың разылығы деп білем. Иә, ең бастысы. Өйткені біз зерттеуді солардың зират басына барып, Құран бағыштап батасын алдық. Дұрыс, дұрыс. Одан кейін осыны көріп отырған күллі елдің дұға тілегі. Және көреміздің кішігірім ғана зерттеуі. Біз себепкеріміз. Үлкен проблема шешілді ғой. Иә. Ана айтады ғой, бақыт деген өз-өзін алдаудан емес. Бақыт деген мәселені шешуден тұрады дейді. Өз-өзін алдап жүруге де болатын еді, но бірақ бұл кісі проблемаға тік қарады және соған табандықтан. Молодец. Мен енді осы жерде бақытты адамды көріп отырмын. Айдана, қазақ айтады, әр нәрсенің қайыры бар дейді. Иә. Yeah. Бұл іс сізге қайырымды болды. Бағанан бері неше мәрте болжамды ана дедік. Енді нық сеніммен әуелі Алла биологиялық ана деп айтуға негіз бар. Туған. Және біз Шыныкен анамен тілдестік. Жүрегі қарс айырылды. Қазір енді сізге һәм күллі елге көрсетейік шығыпатын. Рас, біз оған енді оқуға түсіпатқан кезім. Үш ұсқа келгесін аласын деп тапсырттау. Бірақ таппай қалдым содан кейін.
іздеп бардым, екі рет бардымыз. Жас бол отбасқан кезіміз қойдымыз дей. Сөп сүйкімді қара қызет. Сылма 2 кило бір нәрсе болды. Біз бірінші барған кезде тапсырғаннан кейін көп ұзамай ол көрдім. Өсіп қалған кезін алдымнан жүгіріп шығатын. Бірден, екіден кеткенде де бардық, иә. Ол кезде сондай. Бәрі отырған, кішкентай балдар отырады, арасына сразу дауысын танисың. Әдемі қыз еді. Шашы қара. Қысқа болатын шаш. Құсайтын. Өзіме құсататын. Бір ерекшелеу болып көрінетін маған. Мен қазіргі жасымнан ойласам, ондай нәрсе істемес едім. Ол кезде ештеңе ойламаппын. Үш жасқа келгесін алып кетемін деп барғанбыз. Бірақ арасында барған кезде өзі Мариямды маған жоқ деп айтқан олар. Өліп қалды деп естігенбіз. Бірақ сонда да жүрегім мындай болды да. Тірі сияқты сезілетін. Олар өліп деген менде. Іздейтін бәрібір іздейтін Инстаграм шықпаған шығар деп. Қайтыс болды деп, парок сердцемен қайтыс болды деп біз барғанды. Одан кейін тағы да әпкем айтып барып тағы бір көрейік деп. Әпкем қазір қайтыс болып кетті әйтпесе ол кісі тұрса айтар еді. Таразда сол кісі тұрды. Одан кейін біреулер алып кетті деп, таппадық деп. Ол маған жолатпады, ол жоқ. Таппай қойдық сол күйі. Бірақ тірі деп мен ойлағаным жоқ шын менде. Өзім іздеп жүрдім, бірақ Марияны, Мариям деп. Инстаграмдарға жазып, атын өзгеріп сайтты ойламаппын. Анаңызды іздеген екен, бірақ енді мекеме қызметкерлері о дүниелік болды деп хабар жеткізген, одан кейін ізім ғайым таппай қалған. Десе де бүгін енді сұхбатын беріп, ағылда тегіл жылап отыр. Және тағы да бір сұхбат бар екен анаңыздың, Шыныкен ханымның. Қазір енді бұл жерде өзінің қайдан екенін отбасы туралы кішігірім ақпарат айтады. Экранға зер салайық. Бұл өскен жеріміз Атырау. Баланы көтергеннен кейін мен уже ішімде бала бар деп олар мен бағаны айтпай үйдегілер жаған еткен ғой. Кішкентай қыз боласын, бәріні жайлап кетпесін деп Таразға апарып тастаған ғой. Туысқандарыма сол жақта ішім үлкейгеннен кейін сол жақтан босандырып сөйткен содан жаңағыдай үш жасқа дейін детдомға тапсырсаң үш жастан кейін аласың деп солай сендіртті мені. Қызым не дейді, қалай ма қаламай ма айтамын. Мен кішкентай кезінен иә асырап баққан адам басқа болғасын жерде не айта аламын. Аман болсын, тастап кетейін деп тастаған жоқпын иә. Енді ол кезде мен совсем кішкентаймын, сөзін шынына келген естеп не ой жүгімді өзім де білген жоқпын. Аман болсын қызым, айтып аман жүрсін. Тірі жүрсем кездесем ғой. Тірі жүрсем кездесем, бірақ өкінішке қарай әлі дайын емеспін деді. Біз де қинамадық. Айдана, бастысы анаңыз табылды. Енді сұрақ. Айтып қалды, қызым қалай ма екен кездесуді дейді. Әрине. Сіз анаңызға тағар айып мін бар ма, жоқ па? Ешқандай айып тақпаймын. 36 жыл бұрын баласын сәбилер үйінде қалдырған ананың шындығы қандай? Ол қызымен кездесуге келе ме? Аздаған жарнамадан кейін көреміз. Отыз алты жылдан бері анасын бір көруді армандап келген Айдананың арманы орындалды. Көреміз тілшілері 36 жыл бұрын сәбилер үйіне қызын қалдырып кеткен ананы іздеп тапты. Келіншек те өзінің қыз босанғанын, оны тағдыр тәлкегіне қалдырып кеткенін мойындап кешірім сұрады. ДНК да ана мен баланың туыстығын растап берді. Сонымен Айдана Естембаеваның биологиялық анасы қызымен кездесуге келе ме? Айдана биологиялық анасына не айтпақ? Жалғастырайық. Қазір осы бағдарламаны ананыз бәлкі көріп отыру мүмкін. Не айтар едіңіз?
кездесек, қорқпасын менен. Ешқандай ондай ренжім жоқ. Мен сезгем негізі да бір, түбінде бір кездесетін шығармын деп. Жақсы, қазір енді мен сізге мүмкіндік берейін. Камераға қарап, міне, алдыңызда камера тұр. Осы бағдарламаны отбасымен, төрт бауырыңызбен көріп отыр. Айтыңыз, ана деп бастаңыз. Мама, мен сізге ренжіп отқан жоқпын. Сізге алғысым шексіз өмір сыйлап, жарық дүниеге әкелген. Мен сізді әйел адам сияқты түсінем қандай жағдайда болсаңыз да. Мен өзім де анамын, өзім де әйел адаммын. Мен сізді жақсы түсінем. Сіздің тағдырыңызды мен мін тақып ондай мектеп бетіңізге басатындай емеспін. Кездесуге дайынмын, кездескім келеді. Кездесейік. Ал бұған Шыныкен апа не дейді екен? Қайырғысан бүтін қыл дейді қазақ. Сендер бізді әптен тағатымызды тауыз. Және біз бар, тілшілер бар, көремізде істейтін 10-15 адам арайлым бар, барлығымыз он жақтан да, сол жақтан да көндірдік. Молодсың. Шешінген сұдан тайынбайды. 36 жыл, ол кезде сіз жас едіңіз. Бәлкі қателестіңіз, бірақ қызыңыз сізді сөкпейді. Бала қателік емес, бала бақыт қой, сол бақыт есіктен сығалап іздеп келді. Сіз де қадам басыңыз дедік. Шыныкен апа қадамын басып Шымкенттен келді. Қарсылайықшы. Қош келдіңіз. Биологиялық қызыңыз сіздің. Отыз алты жылдан кейінгі кездесу. Маскасын алып тастайсыз. Бастысы әрекет. Әрекет еттік, Алла берекетін берді. Биологиялық ана осында. Отырайықшы, я? Бірге отырыңыздар. Тағдыр сіздерді 36 жылға бөлді, енді біз бөлмейікші. Шыныкен ханым, қазір менің сізге қоятын сұрақтарым бар. Ішінде ауыр сұрақтар да болуы мүмкін. Жауап беруге дайынсыз ба? Дайынмын. Бұл сіздің қызыңыз ғой? Иә. Yeah. Марианна деп атын қойып бедіңіз? Иә. Yeah. Не себепті Марианна? Сол кезде сонда сериал болған. Сол өжет қызға қысас бұлсыншы деп қойған. Арманыңыз орындалды, тілегіңіз қабыл болды. Дәл сондай қыз болып шықты. Марианнаның бір емес оны бар бойында. Енді сұрақ, үш жасқа дейін өзіңіз бағып қақтыңыз ба? Жоқ. Қаншаға дейін бақтыңыз? Мен туғаннан кейін алып кетті. Сосын... Кім алып кетті? Балалар үйіне апарып тапсырылды. Ол кезде кішкентайым ғой, иә. Кіммен табыстадыңыз? Сестра болған қасымда ол кісі, бірақ қазір өмірде жоқ. Марианнаны дүниеге алып келген кезде жасыңыз нешеде болатын? 15-те. 15-те? Міне, сіз Атыраудансыз. Жүктілігіңіз Атырауда өтті ме, Таразда өтті ме? Таразда. Жүктілігіңіздің неше апталығында Атыраудан Таразға бардыңыз? Білмедім. Ал ата-анаңыз білді ме жалпы жүкті екеніңізді? Солар жіберген ғой. Әкешім жоқ. Ата-анасы өмірде жоқ. Кім өмірден өтіп кеткен ерте бала кезімде. Кіммен келдіңіз Таразға? 15-тегі қаршадай қызсыз ғой сіз. Таразда туысқан әпкем болды, соның үйіне келіп. Сол үйде жаттым. Иә. Сөйтіп апарды ғой. Қараңызшы, дүниеге Марианна келді. Қанша уақыттан кейін, қанша апта, қанша күннен кейін сіздер балалар үйіне өткіздіңіздер? Шынымды айтсам, еш нәрсе есімде жоқ ол кезде. Атты қойған өзіңіз? Өзім қойдым, иә. Перзентханадан баласы шықтыңыз ғой? Жоқ, баламен шықтық та, бірақ сразу неге апарды? Детдомға апарды балалар үйіне. Сіз бірге бардыңыз ба сол балалар үйіне? Иә, бардық. Өз қолыңызбен Айдананы, Марианнаны табыстадыңыз? Иә. Одан кейін қайда қайттыңыздар? Атырауға ма, Таразға ма? Жоқ, Таразда болдым. Қанша уақыт Таразда аялдадыңыз? Білмеймін, біраз болдым Таразда. 2 жылдай болды. Марианнаны табыстап кеткеннен кейін арасын суытпай барып тұрдыңыз ба? Иә. Қанша уақыт бардыңыз? Бұл кішкентай болды ол кезде.
өзі де кішкентай, 15 жасар, ойлаңызшы. Бұл менің құрсағымнан шыққан қыз ғой, балам ғой деген түсінік болды ма сізде? Өткен өзіңіз 15-тесіз ғой. Ондай болған жоқ, шынымды айтсам. Көргім келіп барным. Қызық болды ғой сізге жалпы. Сізді ол жерге жаңағы балалар үйіне апаруға кім мәжбүрледі? Біреу айтты ма сізге, солай істейік? Иә, ол кісі. Сестрамыз болды үлкен. Ол кісіге тапсырма болған ғой жақында. Сіз кемелді жасқа жеткеннен кейін іздедіңіз бе қызыңызды? Жоқ, мен сол кезде барған кезімде маған айтты. Қызыңыз қазір жоқ, бұл өмір. Негізі 3 жастан кейін аламыз деп жаздыртқанбыз. 3 жастан кейін есіңді жинайсыз, кәмелет жасқа толасың, алуға болады. Бірақ оған дейін барғанда бұл қыз маған жоқ деп айтты. Кім айтты? Сол ішіндегілер. Бұл қызды асырап алды деді ме, әлде о дүниелік болып кетті? Яғни жасырған ғой. Қараңызшы енді, сол ақпаратқа сендіңіз бе өліп қалды дегенге? Сенбедім. Инстаграмдарға осы уақытқа шейін Мариана деп іздеймін, өзіме ұқсас шығам ба деп таппадым. Арайлым, сізге ең әуелі 36 жыл бұрын қыз босандыңыз ба деген кезде не деп жауап бердіңіз? Қуандыңыз ба, әлде қорқыныш болды ма? Қорқынышты болды, қуанышты болды. 50-50. Біз Айданаға сұрақ қойғанбыз, анан тірі ме деп. 50-50 деген ұқсайды екенсіздер. Енді маңызды сұрақ қояйыншы. Мариянаның һәм қазіргі Айдананың әкесі кім? Ол кісі өмірден өтіп кетті. Өтіп кетті? Ол кісі, сіз 15-те болдыңыз, ал ол ше, ол кезде? Ол менен 2 жасқан үлкен болды. 17. Ұлты қазақ па? Атыраудың кісі ма? Жоқ, Ашығанын, иә. Тегі қандай, тегі кім, руы кім? Руы кіші жас. Араларыңыз 2 жас. Сіз енді 15 деген жүгіру жүрген басында ақпан тегі бар қыз ғой. Кішкентай бала ғой. 88 жылы. Не жағдай болды сонда? Зорлады ма, әлде қорлады ма? Зорлады ма? Сіз ары жазған жоқсыз. Туған туысқандар ары жазбады. 90 жылы ол қаяқтан? Айтпаған. Аласапқан кез ғой. Қараңызшы, ол көрші ма, туыс па, кім ол? Туыс. Ау? Туыс. Туыс, қандай туыс? Алыс туыс. Кеп кетіп жүріп не? Жақсы, енді о дүниелік болған кісінің артынан жаман сөйлемейік, иә? Болар іс болды ғой, бас нәтижеге жеттік. Өтті бәрі. Айдана, қуаныштысыз ба? Қазір Айдананың 4 бауыры бар ғой. Тұрмыстас, күйеуіңіз біле ме сіздің көремізге кеткеніңізді? Қызыңыз іздеп жүргенін, жалпы қызыңыз бар екенін біле ме? Мен ол кісіге басында айтқам. Айттыңыз. Батасын берді ма? Иә, өзі жолға шығып салды. Молодец. Қазір шыққаннан кейін ауылға алып кел деп айтты. Бірден ауылға. Барамыз ба ауылға? Айдана? Ол кісінің қожайыны бар ғой уже. Айдана шок болып отыр. Қандай керемет. Шыныкен апай, көреміз деген бағдарламаны жалпы көретін бе едіңіз? Көретінмін, жиі көретінмін. Қызым тірі болса, мен өзімді тауып алатын шығармын, бұндайға жетпейтін шығармын деп. Егер өзіңіз іздегенде маскасыз келер ме едіңіз? Енді не кедергі болып тұр? Қазір. Иә. Жақсы, құрметті сарапшылар, қинамайықшы. Иә. Біздің басты мұрат бет жүзін көру емес, жан дүниесімен сырласу ғой. Иә. Және табыстыру. Екі алақан ұштасты болды. Одан артық не керек? Сыртта маскын шешіп қауышар. Сіздер енді тағдырласыздар ғой. Өзіңіз де жетімдіктің дәмін ерте сездіңіз. Қызыңыз 3 жастан бастап жетім болды, бірақ жетімдігін білдіртпеген Аллаға шүкір ата-анасы болды. Шыныкен апай, сізді қинамайын, соңғы сұрағым болсын, бақытсыз ба? Айдана, бақытсыз ба? Блокты шештік. Айдананың бақытты екені көз жанарынан көрініп тұр. Құрметті сарапшылар, көп тілегі көл дейді ғой. Бағанан бері тілекші болдыңыздар. Және бұл енді біздің кішігірім ғана еңбек. Оның барлығы Алланың қалауымен болатын дүние. Және осы еңбекті жақсы, жайлы тігісін жатқызып ұштастырған көреміздің көкжиегін кеңейтіп жүрген арайлым сізге дән ризамыз. Сізді тапқан ата-анаға рахмет. Байқасаңыздар, осындай резонансты болған оқиғаларда кейіпкерлер емес, сол кейіпкерлерге жанама бір адам жүреді. Құндыз бен Назгүлде сыныптастары бар. Бұл оқиғада Бақтыгүл құрбысы бар. Құрбысы бар, иә. Бақтыгүл ханым. Жалпы
дос деген оғымнын айтады ғой, қыз бен қызын арасында достық болмайды деп. Бірақ міне достық бар екенін дәлелі. Осы таптаурынды бұздыңыз. Ақша емес, дүние емес, сіздерді тағдыр өзі қосқан, табыстырған. Рахмет дейміз Бақтыгүлге. Сіздерге де алғысым шексіз. Осы күнді көптен күттік, мен қазір түсім секілді. Барлығы түсім болып жатқан сияқты. Ояныңыз, өңіңіз. Айдана, бағдарламаны сізге арнадық. Енді өзіңіздің сөзіңізбен қорытындылайық. Не дейсіз? Өте қуаныштымын, қатты қуаныштымын. Жүрегім түбінде сезген. Анау, үмітсіз шайтан дейді ғой. Үмітсіз тек шайтан ғана, мен үмітім өшкен емес. Қатты күттім. Қарайдым қарым жазған сайын қарым жүрегім дірлек біледі. Не айтады екен, не айтады екен, не болды, не болды. Алғысым шексіз. Көп рахмет. Бұлай жаңадай ойлап тұрып қой, не болады екен, не дер екен депті. Еттен тағы шақырам екен, табам екен, таппай екен деп көп оймен келдік бүгін. Екеміз таң атқаннан осында ойда жүрдік. Мың алғыс. Мен жаңа осында көремізге баратым деген кезде, мен танитын адамдар, көреміз деген ток-шоу ғой, ол жерде реальның өмір емес қой дейді. Реальның өмір. Біз туралы қоғамда түрлі пікірлер бар. Бұл кәдімгі адамның өмірі болып отқаны. Бұл кәдімгі шынайы жол 36 жүріп шыққан. Ертен кей көрермендер сізді де актриса деуі мүмкін. Оған етіңіз үйрену керек. Біреуге өзіңіздің шын екеніңізді, реалист екеніңізді дәлелдеме қойыңыз. Тура жолда жүріңіз, болды. Бізде сол жолда келе жатырмыз. Үлкен рахмет. Халықтың алғысын алып. Еңбектеріңіз өрге баса берсін. Әумин. Шыныкен ана, қазір енді төрт құбылаңыз түгел болды. Үйде төртеуі бар, міне. Бесінші қызыңыз қатарыңызға қосылды. Енді ажырамаңыздар. Алла сіздерді ажыратпасын. Әмин. Келістік қой. Және ардақты ағайын, дәл қазір анаңыздың көзі тірі болса, қолынан қысып, ескеп, бетінен сүйіп, рахмет айтыңыздар. Өйткені ана деген ол құдіретті. Бағдарламаны аналарға арналған әнмен Дана Айтымованы шақырамын. Аяқтасыншы. Тоғыз ай он күн толқайды, өмірге мені жолдайды. Алтыға таспан астында анамдай адал болмайды. Анамдай адам болмайды. Жалғызым жаным жанапам, мақтадан мамы қалақан. Ананың жаны бос тұрғай, баланың жаны балапа. Адамды Алла көп сына, әкенің сөзі оқ шығар, анамдай сұлу адамса жұмақ жақта да жоқ шығар. Періштем болып қорқайды, пейіштей болып орнайды. Жеті қат жердің үстінде анамдай сұлу болмайды, анамдай сұлу болмайды. Жаным жанапам, мақтадан мамы қалақан. Ананың жаны бос тұрғай, баланың жаны балапан. Адамды Алла көп сына, әкенің сөзі оқ шығар, анандай сұлу адамза жұмақ жақта да жоқ шығар. Анаң сол қайғы,
Ак жүзүм әжім торлайды. Жүрексіз адам болса да баласыз ана болмайды. Анасыз бала болмайды. Жалғызым жаным жана адамды Алла көп сына, әкенің сөзі оқ шығар, анандай сұлу адамза, жұмақ жақта да жоқ шығар. Жалғызым жаным жана бар, мақтадан мамы қалаған, ананың жаны бос тұрғай, баланың жаны балапа. Адамды Алла көп сына, әкенің сөзі оқ шығар, анандай сұлу адамза, жұмақ жақта да жоқ шығар. Анамдай сұлу адамза, жұмақ жақта да жоқ шығар. Тілеубай ата, Ақтай, апа, сіздердің кішкентай қара қыздарыңыз өзінің биологиялық анасын тапты. Алла сіздерді рахымына алсын. Бүгінге осы ананы баламен, баланы анамен сынамасын. Сіздермен болған көреміз. Мен Руслан Өтепбай, өте бай болыңыздар. Әмін.